12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз қымбатты телекөрермен, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей төрлетіңіз бағдарламасы бүгінгі хабарымыздың тақырыбын мобилография мүмкіндігі мол мамандық деп алып отырмыз. Қымбатты телекөрермен, жалпы мобилография жаңа ғасырда дүниеге келген трендтегі сала. Бұрын адамдар фотоаппараттың көмегіне жүгінсе, бүгінде телефон арқылы әр сәтті өздері таспалай береді. Бұл салаға деген сұраныс әсіресе жас буын арасында айтарлықтай жоғары болып келеді. Мобилограф деген кім? Мобилография саласы жоғары табыс табудың шынымен де тетігі ме? Бүгінгі біздің студиямызға арнайы шақырған қонағымыз бар. Жалпы әлеуметтік медиа саласында, әлеуметтік медиа маркетингін сарапшысы ретінде Нұргүл Сейсенбайқызын қонаққа шақырдық. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Бүгін өте өзекті тақырыптарды алып отырмыз деп жастар арасында, сонымен қатар тек қана жастар емес, осы Қазақстанда тұратын ұялы телефоны бар азаматтардың қажетті мамандығы деп айтсақ, артық айтпағандығымыз. Жалпы енді сізді осы SMM саласында еңбегі сіңген, жалпы бірнеше мол табыс тауып, осы ұялы телефонның арқасында, әлеуметтік желіні дамыту арқасында керемет табысқа кенелген жан ретінде танимыз. Көптеген блогер, танымал, әлеуметтік желіде белсенді жандардың жанынан жиі көреміз. Енді осы тақырыпқа орай шақыруымыздың себебі, мобилография саласында жетістікке жетуге бола ма, жоғары табыс табуға бола ма, ол қалай, кім мобилограф бола алады, онда қандай қасиеттер бар деген сұрақтарға жауап беру үшін. Енді Нұргүл ханым, мына көрерменге түсінікті болсын, мобилография, мобилограф дегеніміз кім? Ол салаға тоқталып өтейік. Әңгіменің әлқисасын өзіміз бастайық. Рахмет, Жамира. Мына дейтін негізінде мобилографияны 2020-да өзім оқып бастадым. YouTube-тан бастадым негізінде. Маған YouTube канал жүргізу үшін видео түсіріп үйрену керек болды. Өйткені YouTube канал ол качествоға қарайды. Сөйтіп жүрген кезде мен Қыран Талапбектің сабағынан бастадым. Әлге дейін оқимыз ол кісінің несін, сабақтарын барлығын алып, қарап, сол кезде қолға алып, маған карантиннің кезінде бір жақсы айналам жаңанды, сіз айтқандай медиа ғой, енді личностер өте көп, қыздар жасырын түрінде туған күндерін жасайтын еді, сондай кезде де мен шақыратын еді. Нұргүл, келші, сен оқыватсың ғой, бізді түсіріп кетші деп, маған ол бір жағынан тәжірибе ретінде, мен де давай деп түсіріп солардың барын өзіме ұнап қалды. Өйткені өзім сондай творческийға жақынмын. Негізінде шынымен де әр адамның өзінің қызығушылығы бар болса, тез ақ қабылдайды. Қазіргі кішкентай балдарымыз енді 3 жастағы, 2 жастағы балдар соткін түртіп, қалай дауыстан шығу керектігін біліп жатады, мысалы оларға үйретудің қажеті жоқ, тез қабылдап алады. Енді осыдан басталды менің мобилография дегеніміз, бұл кәдімгі кино сияқты қылып, қысқа неде жаңа қысқа шағып сол адамға жеткізу керексің да, мен не болып жатқаным. Ең басында сол мобилография түсірген кезде оның бір 3 минуттық болды. Ең басында 3 минут, 2 минут дегендерді. Соны мен ана 3 минутқа сидірте алмай басым қататын еді да, 10 минут түсіріп қоясың ғой барлығын. Сосын 3 минут жерде аз көріп тұратын едім да, ұзақ көрсеткім келді. А қазір уже 1 минут, потом 1 минут осы 1 жылдың ішінде болды. Енді қазіргі мына 2023-те тренд вообще 8-10 секундтың ішінде барлығын мына бір адамның өмірін көрсетуге болады да. Секундтап көрсетіп кәдімгі ана адамдар уже ұзақ қарап тұра алмайды бір неге да, көзді ашып жұмған сияқты қылып, даже киноның кадрында байқасаңыздар, қазіргі заманауи киномен бұрынғы ескі біз қараған ертегілер да, мысалы бұрында әр жексенбі сенбі сайын ертегілер болатын еді ғой, естіңізде болса да, сол ертегіде бір кемпір шығып сөйлейді, біз аузымызды ашып қарап отыратын едік қой. Қазір өйтіп ешкім тыңдағысы келмейді оны. Қазір кірпіктің қаққанымен бірдей уже кадр ауысып тұру керек. Кинода да солай кадр ауысып тұрады. Дәл солай мобилография деп отырғанымыз жаңағы сотка арқылы түсірген видеомыз сол азғантай секундтың ішінде, иә, азғантай секундтың ішінде уже сол адамның не айтса келгенін түсіндіруге болады, немесе ол адам не істеп тұрғанын түсіндіруге болады, барлығын түсіндіруге болады. Азғантай 15 секундтың ішінде де, 8 секундтың ішінде де сондай видеороликтер түсіруге болады. Және ол қазір заманауи талап етіп жатыр да. Заманның талабы сол жылдамдық қазір, иә, жылдам. Уақыт аз дейміз де, тез-тез көру керек, ақпаратты тез алу керек. Енді
мына мобилограф, мобилография деген кезде, өмірімізде болып жатқан әрбір сәтті таспаға түсіп, оны әлеуметтік желіге салу ғой, адамдарға көрсету, паш ету арқылы не істеп жүргенімізді жариялап, солны жасай отыра біз табыс табамыз. Енді мобилографияны табыс көзі деп жатырмыз. Шынымен де табыс көзі ме, бұны жаңағыдай қыруар ақша тауып, осыны шынайы мамандық қылып алуға бола ма? Әлде бір кәсіпті жүргізіп отырып, қосымша табыс ретінде алып жүруге бола ма? Ол жерден таңда өзіңізде, мен ең басында өзіме қосымша табыс деп ойлағанмын. Өйткені карантин кезінде жа айтып отырмын, мобилографиядан бастадым деп. Мен де оған дейін өзімнің жұмысым болды, ателем болды, жаңағыдай қалыңдық салоны болды. Сол салон бизнестерін барлығы тоқтап қалған кезде адамдардың тойға бұрын жасаған, қазақша көйлекке ұзатуға бұрын жасаған ақшаларын қайтара алмадым. Потом ол дейтін бір үш айға созылды да, қателеспесем карантин үйден шықпай отырады. Дәл сол кезде адамдардың сөзі сүйектен өтіп кеткен жаман екен ғой, звондап әл түрлі сөздер айтады. Мен оларға бірде бәрін бір жағдайда отырып қой, қайдан табамын ақшаны деп та. И содан соткіден бастап іздеп бастадым. Сонда маған жақын араласып жүрген досым жаңағы Шамрат сол айтып, маған Нұргүл осындай видео шығып жатыр, түсіршіш деп та, осыны оқылшы осыны деп. И мен оның алдында да былай любительский түсіретін монтаж жасап білмеймін, просто түсіремін, қызық қылып соны салып жіберетін. И сол мобилография деген сөзді түсінбей барып оқыдым ғой сол онлайнда. Бірақ енді ол адамның өзінің көбісі айтады, мен онлайн түсінбеймін деп та. Мен ойлаймын, ол адамның жалқаулығында. Негізінде кез келген адам түсініп кетеді, қазақша тілде барлығын түсіндіріп айтып отыр. Мен де ананы түсіндіргенін қайталап отырып, сөйтіп өзімді қолымды шаршаңдыққа үйретіп алдым. Қазіргі таңда мен мысалға 2 сағаттық түсірген видеоны, мысалы бір шара басталады ғой, сол шара басталып біткенде мен уже видеоны беріп тастаймын. Сондай неге уже өрінге өзім жеткізіп алдым. Бұрында мысалға 2 сағат, 3 сағат тіпті бір күн, 2 күнім кететін еді. Жаңа монтаждауға да, немесе музыка таба алмай қасқам шығатын еді. Қазір уже сондай жылдамдыққа жеткізіп алдым да, табыс әкеліп отыр маған. Өзімнің осы 18 миллион қарызымды сол карантинде тап болған осы соткамен жаптым. Бәрекелді. Демек, сіз тығырықтан шығу жолын іздедіңіз де, мобилография саласын оқып алып, оны ары қарай жүзеге асыру, сол тығырықтан шығудың бір жолы болған сияқты болды сізге, иә? Шынымен де, сіз қанша уақыт керек болды, қанша табыс табасыз, егер сыр болмаса? Қазір дәл мобилография емес, қазіргі таңда кішкене SMM-ге қарай көңіл бөліп жатырмын. SMM бойынша қазірдің өзінде 3 миллион табамын. Әлеуметтік желіні сараптау, яғни жүргізіп беру, үйрету ме әлде? Үйрету. Үйрету да бар, жүргізу де бар, менде команда бар қазір да. Олар жүргізеді. Жаңағындай, әр адамға қазір кез келген адам өзінің мамандығынан эксперт. Сол эксперттігін Инстаграм арқылы сатуға алады. Мысалға маған осыдан бір жыл бұрын Астанада Перзат дейтін қыз хабарласты. Осылай декреттен баламен отырып қалдым, одан кейін жұмыстан шығып қалдым. Мен жұмыстан шыққан кезде жолдасым да жұмыстан шығып қалды. Сөйтіп екеумізде 20 жылдық өзінің тәжірибесі бар екен, финансисті. Соны Инстаграмнан қалай нетсем болады деп маған звондады, танытсам болады, қалай соны ақшаға табыссам болады деп та, қатты қиналып отырмын деп. Сөйтіп сол қыз менен оқып, онлайн түрде қазіргі таңда ол жиі телевидениеге шығып тұр өзі, және жаңағындай консультация арқылы табыстап отыр. Демек, қазір бізді көріп отырған көрермен қандай да бір саланың өзінің маманы, шебері болса, соны Инстаграм арқылы басқа көрермендерге, басқа жандарға үйрету арқылы табыс табады. Ол үшін тек қана осы мамандықты, әлеуметтік желіні оқып алу керек, мобилографияны оқып алу керек, солай ма? SMM-нен бастаған дұрыс. SMM-нен. Неге? Өйткені Инстаграмға мысалға көбісін былай қарай соң бұрын ол сол неде қалай айтады, сол адамдардың арасында мен де болдым. Өйткені мен де сол Инстаграм ең басында ашылғанда тек фото альбом сияқты қолданамын, сол қазіргі таңда әлі сөйтіп қолданып жүргендер көп та. Негізінде Инстаграм ол кәдімгі площадка для бизнеса, кәдімгі оны торговый центр деп елестетсеңіз болады да. Кәдімгі торговый центр, сол торговый центрдің ішінде бірнеше бутик бар деп, ол мысалы барған общий қараңыз бірнеше адамдардың несі көрініп тұрады ғой Инстаграмда. Сол бірнеше бутик деп ойлап көріңіз. Соның ішінен өзіңіздің аккаунтыңызды аштыңыз да, сол сіздің жеке жаңа бутигіңіз, сол бутиктің ішінде магазин, сіз не сатасыз, және сіздің парақшаңыз адамдарға пайдалы болу керек. Өңкей жаңағындай күлдіртетін жаңағындай не болып кетсе, ол вряд ли сізге ақша алып келеді да. Енді өзіңіз ойлап тапқан әзіл болса, как вайн ретінде мүмкін, реклама шақыру мүмкін да. А егер просто біреудің шығарған трендін қайталайтын болса, ол вряд ли сізді ол трендке қарап біреу шақырады да. Поэтому өзіңіз
пайдалы болсаңыз, иә, пайдалы болсаңыз, бай қарап отқан адамдар, мысалы, бұрында Инстаграмға өздері тіркелгенге мәз болатын еді. Қазір адамдар тіркеледі и отписаться етеді оп-оңай. Если одан пайдалысы болса, и не істеп отырмын адамды деп өзі шығып кете алады да. Адамды қазір ұстап тұру қиын болып тұр Инстаграмда. Мен парашымнан кетіп қалмаса екен, қарап тұрса екен деген сияқты да. И живой ұстаған жақсы. Бұрында мысалы осыдан 2 жыл бұрын гиф қатты болды ғой. Қазір Инстаграм гифті блокқа қойып сайтын болды, өйткені адамдар Инстаграмнан көбірек ақша тауып кетті да. И ол сол площадка оны былай қарасам бесплатный ғой. Мысалы Инстаграмға тек қана единицаға қоямыз ғой ақшаы көп болса бір 3000 теңге қоямыз ба 2500 қоямыз ба ары қарай уже одан да көп тауып отырық өйткені ол сондай мүмкіндікті беріп қойған да соны пайдаланмайтын адамдар мысалға ай сайын құйып отыр ғой стабильно просто қарап отыр и при этом сол қарап отырғаным қолында iPhone 13 я 14 былай қарасаң да и просто табыс көзінен кетіп отқан жоқ а егер оған вайфай қоймасаң ол кәдімгі құр осындай сөніп тұрған экран болып тұрады болды да сондықтан оны дұрыс пайдаланып білген жақсы инстаграм талабы ондай үлкен емес азғантай талаптары бар соны дұрыс пайдалану арқылы өзімді әлеуметтік жүйеде дұрыс шығарып табыс көзіне айналдыруға болады. Табыс көзіне айналдыруға болады. Қызығушылық сізден курс алып, осындай жаңағыдай оқып жатқандардың жас ерекшелігі қандай қазір? 11 жастан бастап. 11 жастан бастап табыс табуға болады. 11 жастан бастап менде 200 мың, 150 мың айына тауып отқан оқушыларым бар, және 11-ші сыныптың баласы бар. Ол да мысалға өзіне дрон алдым деп кешегіде мақтанып айтып жатыр. Олар үшін қатты қуанасың да сондай адам балдарға сондай себепкер болғанына қазір жазғы каникул тем более біразы лагерьге бармайды мысалы бар қалтасы барлар бар жоқтар жоқ қой енді сірә соларға мысалға қол жетімді және ол келіп оқып алса сол ақшасын мысалға қазір бір видео түсірудің 10,000 теңге демек жаңағы 11 жастағы оқушыңыз иә айына 150 мың теңге табады солай айтайық ол барып белгілі бір жерлерді түсіріп келеді белгілі бір тапсырыстарды қабылдайды видеоны монтаждау арқылы инстаграмға әлеуметтік желіні жүргізе ме жоқ жоқ олар только мобилограф пен сммді осы 2023 жылы бөліп тастады оған дейін мобилограф та смм де таргетолог та бәрі бір адам өзі көтеріп жүретін еді бірақ біздің мына ақтауға енді нетіп келе жатқан сияқты қалай айтамын адамдар енді үйреніп жатқан сияқты оған да уже әйтпесе басында шошитын еді қалай ол смм бөлек мобилограф бөлек бір адам керек маған деп та ал бір адам тек қана инстаграм жүргізіп отырса ол мына монтаждауға уақыт болмайды өйткені жеке өмірі бар ғой а мен содан бірінші жылдары көп таяқ жедім өйткені мына семья үй деген жайына қалады екен кәдімгідей мына телефонға кіріп кетеді екенсің а потом одан ұйықтай алмайтын некеден шықтым до такой степени көп жұмыс жасағанмын мына еще одан бөлек сабағым бар еще адамдардың мен карантинде 20 магазин жүргіздім ешкім жұмысым жоқ деп отқан кезде 20 магазин жүргізіп айына 200 мың алып отырдым ол кезде инстаграм қанша алатынын да білмеймін кім қанша береді сонша алып жүргізіп отырдым на самом деле а потом уже вип пакеттерді алып бастағаннан кейін оказывается ол олай емес дұрыс ақша табуға болады екен деп содан тез тез өзімнің қарызымды жабуға кірісіп кеттім да енді қазір көпшіліктің қызығып отырғаны демек мобилография оқып алып иә видеоға түсіру арқылы табыс тауып алу жаңа әлеуметтік желіні парақшаны жүргізудің қажеттілігі жоқ қазірше иә тек қана түсіріп видеоны монтаждап сатуға болады ғой иә иә мобилограф мобилографтар көп сммнің жұмысын біле бермейді олар өздерінің түсірген несін видеоларын тікелей солай салып қоя алады өйткені өзінің жұмысы ал сммштерде олар біреудің парақшасын жүргізу арқылы табыс таба алады немесе өзінің мысалы кәсібі бар болса сол кәсібін таныту арқылы да табыс таба алады оларда то есть мобилографияға уақыт болмайды өйткені рилста ішінде отырып монтаж жасайды ғой оған видео түсірудің қажеті жоқ та мысалы қазіргі дайын түсірген видеоны рилста отырып бірнеше кадрды қосып на моменте прям сол моментте отырып бәрін іріктеп жасап жазатын жазып қосатын кадрды қосып сол моментте шығарып жіберуге болады яғни смм маманның өзі жасай алатын дейді иә иә ол рилс арқылы жасай алады енді белгілі бір кәсіпкер қазір бізді қарап отырған болса мысалы жаңағыдай әлеуметтік парақшасына смм маманын жалдау керек па әлде мобилограф екеуін міндетті түрде жалдау керек па әлде бір мамандықты игерген екі мамандықты бір адам игерген адамдар бола ма просто көбісі мысалы бір адамды екі мамандықтан да мысалға мобилографиядан да сммде хабары бар бір адам болуы мүмкін бірақ ол адам екеуінің де ақысын екі бөлек сұрауы мүмкін соны бір жалдайын деп жатқан кәсіпкерлердің көбісі аянып қалады деп айтайыншы да аянып туылынан қымбат көреді мысалы ол айтады мен мысалы 500 мың тұрамын дейді ол оны қымбат көреді өйткені ол адамды түсініп тұр ғой барып тұрған жеріне мен қазір инстаграм бойынша ол енді опытный адам болса бір 3 сағаттай уақыт кетеді бір айдың контентін жоспарын құрып тастауға
бір айдың жоспарын құрып болғаннан кейін сол адаммен отырып кездесіп сөйлесіп мен осылай салайын деп жатырмын. Кәдімгі бүкіл 30 күнді жоспарлап қояды ғой, не салатын. Қай күні ол сөйлейді, қай күні ол жасайды деген сияқты да. Потом уже соның барын келісіп қойғаннан кейін жай былай аптасына 2 рет па 3 рет па өздерінің келісуі арқылы видеосын түсіріп, соны монтаждауға уақыты болады. А былай енді ол күнде біз үнемі трендсеттерді ізденісте отырамыз ғой, қалып қоймау үшін, ана адамдарды трендке шығарып отыру үшін, любой бір трендте шыққан сөзді өзінің кәсіби сөзіне айналдыруға болады да. Мысалы қазір не шығып жатыр, соңғы сөзде қандай музыка шығып жатыр да, соны өзінің трендіне айналдырса болады. Именно дәл сол қылып қайталаудың керек емес та. Жақсы. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирде қызмет етеміз. Бүгінгі біздің қонағымыз осы әлеуметтік медиа сарапшысы Нұргүл Сесенбайқызы, мобилограф. Осындай талай жандарға мобилография курсын үйреткен жан. Қояр сұрақтарыңыз болса, мархабат, тікелей эфирде қызмет етеміз. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Хабарлама жолдаңыздар, мен тікелей эфирде оқып беремін. Сұрақтарыңыз болса, тікелей байланысуға мүмкіндіктеріңіз бар. Енді жас ерекшелігін бұл жерде айтудың қажеті жоқ. Үлкен жас, егде жастағы адамдарда, жас адамдарда, барлығы оқушыларда, жас балаларда осы саланы меңгеріп алуға болады, табыс табуға болады. Енді егер рет-ретімен айтатын болғанда, адамның бойында қандай қасиет болу керек мобилограф болу үшін? Сабырлы болу керек шығар, мүмкін бір икемділік, әдемі дүниеге көзі түсіп білу керек шығар, әдемілікті кез келген жерден көре білу керек пе? Әлде болып жүре келе пайда болатын қасиет пе? Негізінде адамдар әртүрлі. Маған келіп оқып жатқан қыздар болды, жаңағындай өздерінің әдемілікті көріп білетін қыздар болды. Эстетика деп айтамыз ғой. Бір қыздар болды, мысалға өздерінің вкустары күшті, и любой видеоны көрген кезде әркім өздерінің видениесі бөлек та, көруі бөлек. Мысалы бір видеоға бір мероприятие болып жатқан кезде, бір шара болып жатқан кезде апарасың сол жерге да, давай түсірді. Сонда мысалы 5 бала түсірсе, 5-еуінің бір зат түсіріп тұр, бірақ 5 түрлі қылып түсіріп береді да. И көру қасиеттері бөлек та олардың. Мысалы біреуі түсіреді, бірақ не түсіріп жатқанын білмейді, сол әкеліп береді да. Сосын оған түсіндіресің, былай жинайсың. Мысалы музыканың ырғағына келу де өте маңызды. Видеоны түсірген кезде сосын жаңа кинодағыдай деп айтқаным, кадрлардың әртүрлі қылып алуы да маңызды. Мысалы крупный план деп айтамыз, общий план, детальный план. Мысалы ешқандай вкусқа икемі жоқ адамдар просто общий қылып бір түсіреді да, болды. И соны түсірдім деп өздері музыкаға салғанға мәз болады. На самом деле сол түсірген музыкасын жаңа түсірген видеосына ырғағына қарай сәйкес салса, ол еш басқа видео болып шығады да. Вот соғанда кез келген жаңағыдай жаман болып жатқан немесе әдемі емес жерлерде әдемі қылып көрсетуде осы телефон арқылы болады, иә? Құрғы жай ғана телефонды көтеріп жүрмей, оны пайдаланып іске асыру керек деп есептейсіз. Үйретеміз ғой сосын оны да. Енді курстарға жаңа өтетін сабақтарыңызды рет-ретімен айтатын болсақ, бірінші сізге келген адам нені үйретеді, нені түсіндіресіз, одан кейін қандай этаптағы 5 күн үйретесіз, иә? 5 күн мысалы СММ-ге келетін болса, ең бірінші адамға өзінің нишасы деп айтамын, өзінің мысалы қыздар келеді, менде ешқандай көрсететін, жаңа сататын ештеңем жоқ, не товарым жоқ, не оқығаным жоқ, мен анамын. Осылай декорте отырып қалдым деп айтады. Сол қыздарға мен бірден ондай қыздар болсын, былай оқыған болсын, общий бір үйрететінім, өздерінің арман, мақсат, миссиясын табуды үйретемін. Ең бірінші сабақ мышлениемен жұмыс істейді ғой. Мысалы барлығымыз армандаймыз да, бірақ сол арманға дедлайн қоймағандықтан, мақсат қоймағандықтан да, мысалы қаншама арманың бар, соны мысалы мақсатқа айналдыру үшін сол мына жазған 10 арманның ішінде біреуін мақсатқа әкеліп қоясың. Осы 2023 жылдың аяқталуына былай қарасақ 7 ай уақыт қалды. Сол 7 айдың ішінде ма 2 айдың ішінде ма өзіңе қойған мақсатты, мысалы сумка болсын, ол сотка болсын, мейлі да, армандап жүрген затында қанша мерзім қою керексің, сол мақсатқа айналу керек. Сөйтіп жайлап жайлап мақсат қойып білсең әрбір арманыңа, и ол жеткен сайын барып сен уже миссия дегеніміз қоғамға тегін пайда әкелу ғой, қоғамға пайдалы болу. Енді ана арманда жүрген адамға қоғамға көмектесіп мәселе көмектеспейді, өйткені ол ешқандай арман орындаған жоқ та. Мына мақсат қойып білмегендіктен құр арман болып қала береді адамдарда. Ол сол арманға өзің дедлайн уақыт қойып білсең, онда ол мақсатың орындалған сайын сен де миың сеніп бастайды да саған, сенің қолыңнан келеді екен ғой деп та. И сен адамның қолынан келмейтін нәрсе жоқ, бары келеді. Просто біздер соған мақсат қойып білмейміз да. И көбісі қыздарға соны қойып үйреткеннен кейін қыздар өздерінің мақсатына жету үшін не істеу керек, қай магазин жақын, любой магазинді жүргізе алады олар. Мысалы біреу айтады, мен тек қана салон красоты жақсы көремін дейді. Давай онда сен сол салонға жазасың, даже шаблон жазып үйретеміз. Уже сол үшінші күн шаблон жазып жүрген кезде 5-6 күн даже артынан сабақ бітіргеннен кейін де 10 күннің ішінде, апай мен осындай жұмыстар жасап жатырмын, айлығым 150 мың деп жазып жатқан қыздар көп та. И оларға сол ұнайды. Мен айтамын, ұнайтын жұмыспен жасаңдар.
лишь бы ақша болса болды емес, сен ана адамға пайданды келтіріп, өзің рахаттан жасасаң, ол ақша сені өз үзде жүр керек та. Мен сол, мен жасаған айлығымды сол шығар деп ойлаймын. Өйткені мен мобилография ісім жасаған кезде, мен ана қарызды бір ойлап тұрған менде, первый очередь ана адамға пайдалы болсам екен, өзімді көрсете алсам екен дейтін. Шүкір ететін, үйім бар, балашағам алдым да, қарыз бірдеме жабылар, давай мен мынаны істеп көрейін дейтін. Мен екі ай тегін жұмыста жүрдім. Қазір мысалға оқушыларыма тегін жасамаңдар дейді, өйткені олар выгорание түсіп қалуы мүмкін. Өздері қиналып жүрген қазақтар. А мен өзімді шүкіршілік етіп сол кезде екі ай тегін жаса жүрдім. И соның арқасында мен қазір мені өздері іздейді. Клиенттер өздері іздеп келеді да. То есть сондай дәрежеге жету үшін рахаттанып жұмыста көріп қана жасатқан жұмыста. И мені кейбір жерлерде болды, құттықтап, мен Нұргүл, мебельный ашыпсың ғой, үйле Нұргүл, сен осындай көлік магазин ашыпсың, ал мен алмын деп біреуі де жоқ қой енді. Бірақ ол адамдардың парақшасын жүргізіп жүрген біреуі біледі, біреуі білмейді да. И менікі де ойлайтын еді. И мен де ал мен алмын деп жүре беретін да. Былай қарасаң осы инстаграм арқылы біраз адаммен таныстым. Даже Аяпамен бірге Түркістанға барған кезде де мені екі оқушым күтіп алған кезде, мә деп кәдімгі солай бола ма деп та, сізді Түркістанға келетінін біліп кездесуге бола ма деп таңғы асқа шақырды қыздар. Сөйтіп ол Жұлдыз дейтін қызбен кездесіп, сол жақта сол инстаграм арқасы. Ақтөбеге барғанда да ақтөбелік қыздарды сөйтіп шақырып жатыр да. То есть инстаграмда шектеу жоқ. Дос жағынан, табыс жағынан. Тек өзіңе шектеу қоймасаң болды. Демек сіз манағы оқушыларға сіз алдымен мақсатты үйретесіз, одан кейін курсты бастайсыз. Не үйретеміз? Мобилография, камераны қалай ұстау керек, ол үшін міндетті түрде жаңағы айфон деген алып алу керек пе, әлде бірінші қарапайым телефоннан да түсіріп үйрене береміз бе, әлде белгілі бір қарапайым телефонмен де түсіруге болады, бірақ өтірік айтпай ақ қояйын, өйткені кез келген уже сен проектті алдың ғой, барған кезде клиенттің өзі сұрайды, айфон ба, соткың қандай деп та. Уже сол клиенттің алдында өзінің кішкене болса да соответственно болу үшін да, уже сол иә дәрежелі болу үшін айфон болу керек. Енді айфоның бар ғой, бірден 14-13 ал деп айтпаймын, өйткені айфон 6 болсын, 7 болсын да. Бұл жерде айтайын дегенім, көп адам қазір осындай трендке сүйеніп, бренд деп осындай ұялы, қымбат ұялы телефонға алып жатыр. Барлығы соны алған бойдан ұялы телефонды, барлығы бірдей мобилограф, әлеуметтік желі белсендісі болып кетем деген үмітпен алды ғой барлығы. Дегенмен де ол экран болып осындай қап-қара болып тұрады, иә. Оны мен соны айтқаным ғой, бірінші алдымен үйреніп алып барып телефонды адам бірінші қолынан келе ме, оған уақыты бола ма деген сияқты дүниелерден өткізіп алу керек шығар. Содан кейін барып жаңағыдай қымбат дүниеге кейде болады ғой, құралдарды, құрал жабдықтың барлығын сатып алады да айналып келгенде ештеңе жасамай қалатын сәттер болады. Сол сәтте сіз қандай кеңес бересіз? Алдымен ұялы телефонды өзгертіңіздер дейсіз бе, әлде қарап көріңіз, жасап көріңіз, қолыңыздан келе ме? Бірінші қарап жасап көрген дұрыс шығар, өйткені менің өзім Редмимен бастадым. Бір жыл Редмимен жүрдім, бірақ қасымдағы қыздарға бүйтіп жіберетін кезде телеграм арқылы анау дейтін вообще бұсылып үзіліп енді сапасы жағынан техниканың сапасы жағынан бөлек ол еще үзіліп баратын еді ғой, ортасында қара не кадрлар пайда болып та қарның ашатын ту деп та. Сосын артынан барып мынаны айфон сол кезде шығып жатыр, 2021 жылы алдым, ол әлі келатырмын, 30 сотка мен 12 проны алдым да, и солмен әлі келатырмын да. Бірінші адамдарға көру керек қой, қай соткасы бар қолында, сонымен әрекет жасап көрсін. Өйткені приложение тегін, скачать еткенде көп орынды алмайды, и сонымен жасап көрсін. Сосын өзіне мақсат қойсын, жаңағыдай арманы ғой айфон, соған мақсат қойып, менде сондай оқушым бар, жасы 13-те, Айсәуле дейтін, ол бір жыл жинады ақшаны, сөйтіп өзіне айфон 13 алды. Мамандықтың жалпы плюс минус деп айтатын болсақ, артықшылығы, яғни кемшілігі, мобилографияның артықшылығы мен кемшілігін айта аласыз ба? Енді бәрібір айфон 14 болсын, про болсын, басқасы болсын, мамандықтың, иә мамандықтың бәрібір мына шын үлкен мынандай профессиональный камера жетпейді жасап жатқан. Кейде адамдар айтады, жоқ мынау качество что то ұнамай тұр деген сөздер болатады. Енді ол мамандықтың жас талабына қарамайды, табыс табатын жағынан айтатын болсаңыз. А жұмыс жағынан енді айфон барынша енді көрсетеді, мына Samsung басқаларына қарағанда качествосы жақсы. Енді профессионально келгенде енді әрине ол қасында уже демалып қалады ғой, профессиональный аты профессиональный. Демек мамандық дегенім, мобилографияны оқып алған адамдардың мысалы сұрағым келгені, табыс табуда жақсы, артықшылығы жақсы, иә, кез келген уақытта кез келген жерде табыс табуға алып кетуге жақсы. Басқа бала қалаға баруға мүмкіндік сыйлайды, иә, мобилография саласын үйренген адамдар. Кемшілігі көзіміздің көру нашарлығы, немесе ұзақ ойысты телефонда үңіліп отыру,
Қандай кемшіліктер бар? Кемшілігі енді ана музыка зейтін кезде басын ауырып кетеді. Музыка зей уақыт алады. Сосын жаңағы кемшілігі ұйқының дұрыс болмауы. Бірақ та оның барлығын мен өзімнен маған айтып отырмын, басында содан көп таяқ жедім деп. Артынан сол бір курста маған үйретті. Просто өзіңе график қойып үйрен деп. Сол графикпен жұмыс жасаған кезде маған намного легче болды. То есть мен таңертең ерте тұрып жасайтын заттарымды жасап саймын да, целый день мен боспын. Соған бейімделу керек, бірақ көбісі жастар түнімен сағат 4-ке дейін, 3-ке дейін отырады ғой. Ол уже ана ойлау қабілеті, сақтау қабілеті нашарлайды. Ол рас. Демек, бұның да жаңағы шығармашылықтың барлығы түнге қарай келетін болғандықтан ұйқының бұзылуы сияқты ондай кемшіліктер болып тұрады. Жақсы. Енді қайырымдылық шараларын өткізген екенсіз. Осындай жұмыссыз жүрген жандарға осы кәсіпті тіпті мүмкіндігі шектеулі жандарға да өткізген екенсіз. Толығырақ айтып берсеңіз. Ораза айында сол мүмкіндігі шектеулі жандардың осындай өздері тігін саласында жұмыс жасатқанын естідім. Содан оларға инстаграмдарын сұрасам, оларда біреуінде де инстаграм жоқ екен, біреуінде бар, біреуінде жоқ. И то дымда салмаған деген сияқты да. Сосын өздерінің жаңа тігіп жатқан дүниесін көрсете алмай отыр. Сөйтіп мен оларды ішке шақырып, оларға 2 күндік не үйреттім, жаңа SMM-ді үйреттім, мобилографияны үйреттім. Өйткені мобилография оңай негізінде, біразы қиын көргенмен. Просто ол жерде камера ұстауды үйренсе болды. Қалған барлығын сабақты менде онлайн сабақта жіберіп отырдым, үй жұмысын маған көрсетіп отырды. SMM-де разбор жасап бердім, инстаграмда былай осылай талап етеді, мынау дұрыс, мынау бұрыс деген сияқты да. Ең басты адамның атауы дұрыс болу керек қой инстаграмда. Мысалы Салтанат жаңағыдай 02:45 деп жазып қойса, өйтіп вряд ли біреу іздейді оны. Или там Милашка деп жазатады да. Нақты өзінің мысалы Нұргүл Сейсенбайқызы десе іздейді да сөйтіп атымен. Сосын мысалға фонға абаға нақты бетін толық көрсетіп қою керек та. Мысалы біреулер гүлді тауды қояды, сол адамды өлтіне танымайсың ғой, қасына өтіп кетсе де танымайсың да. Сол үшін мына жұлдыздар, блогерлер өзінің бетін айқын қойып қоятын, сол көшеде кетіп бара жатқандар сол кісіні танып амандасады немесе фотоға түседі деген сияқты да. Демек, барлығын үйретесіз. Жаңағы біздің әлеуметтік желі қазір енді көп жерлерде мүмкіндігі шектеулі жандарға арналып қосымша бағдарламалар бар, иә? Енді біз күнделікті өмірде пайдаланбағаннан кейін біле бермейміз. Көзі көрмейтін жандар да әлеуметтік желіні пайдаланады. Құлағы естімейтін, жаңа есту қабілеті нашар жандар да осы әлеуметтік желі арқылы табыс табады. Енді ол қалай? Инстаграмда кәдімгі постқа кірген кезде үстінде точка тұр, үш точка, соны басқан кезде альтернативный текст деген бар. Сол альтернативный тексттің үстінде сізге де қазір көрсетер жатам. Жазылып тұрады для жаңағыдай зрениесі нашар адамдарға деп та. Ол кезде инстаграмның өзінің жасап қойған несі функциясы, то есть мысалға Нұргүл қандай киімде отыр, ол соны көрмесе де құлағы естиді ғой, описанияны инстаграм айтып беріп отырады. Олар соны, демек жаңағы әлеуметтік желі пайдаланушылардың өзі туралы ақпаратты дұрыстап беруінің маңызы зор дейсіз. Оны жаңағы көзі көрмейтін жандар да есту арқылы жаңа ақпаратты оқи алады. Бірдемеге тапсырыс берсе, ол ақпаратты описаниесін есіп отырады. Пост, хэштег сол үшін керек та. Олар жаңағындай өздеріне теріп берген кезде описаниесін жаңағындай альтернативный тексттен есіп отырады та. Енді қазір әлеуметтік желіде белсенді жандар өте көп. Бірнеше оқырмандарын жинап алған, иә. Оқырмандарды ұстап қалу үшін әлеуметтік желі қолданушысы нені ескерген жөн? Оқырмандар ұстап қалу үшін енді қазір оқырмандар әртүрлі ғой, өздерін таңдайды ғой, кімді қарағысы келеді да. Просто бір лайфхак айтып кетейін. Инстаграмда өзінің оқырмандарын ұстап қалудың бір әдісі бұл флирт. Флирт деп айтамыз оны, сторис арқылы флиртовать етіп айтамыз да. Мысалға, мысалы сіз өзіңіз кімді қарайсыз? Әншілерді, жаңағыдай киім сататын дүниелерді, дүкендерді. Вот сол әншілерді қарайсыз ғой. Сол әнші сізге мысалы шетелде тұрсын да, мысалы шетелде тұратын болсын, немесе жаңағыдай әлі кездескен жоқсың ол әншіні да, мысалы живой көрген жоқсың, бірақ соның сөзі ұнайды, жаңағы киінгені ұнайды, жүз тұрысы деген сияқты да. Соның сөйтіп қарап отырған әнші саған лайк басса, қандай эмоцияда боласың сен? Вау, целый день көңілді болып жүрсің ғой. Сол флирт деген сол, мысалы мен көбісіне қарайтын аудиториям декреттегі аналар, оқушылар. И сол оқушыға мен лайк бассам, апай сіз мен көріп қалдыңыз ба, ана бала мәз болады да. И сол эмоцияға да мен мәз боламын да. И сосын артынан ол айырылмайды ғой сенен. Сосын сол стористі қарап отырған адамдардың стористі кімдікі жанып тұр, сол хотя бы алғашқы 15 адамға сөйтіп бір бір лайк басып кетесің да, жаңағы реакция жіберіп қоясың ғой, ол бітті ғой.
Соған сынат, соған сенен айырылмайды. Былай қарасаң, виртуальный жана дружба ғой, сол кезде пайда болады да. Демек, сізге жазылған оқырмандарға сыйлық, сый ретінде сізде сыры дейсіз, құпиясын аштыңыз. Демек, құрметті көрермен, егер де бір әлеуметтік желіде белсенді болсаңыз, оқырмандарыңыз ұстап қалудың бір әдісі, ол сізге жазылған оқырмандарға, жаңағыдай реакция жіберген жандарға өзіңіздің лүпіліңізді аямай беруіңіз керек, иә? Өзіңізге қарсы жауабыңызды беріп отыруыңыз керек дейсіз ғой, иә? Даже реакция жібермесе де, просто кешке қарай мен бір қарап шығам. Сосын барлығын өйтіп қойып шығам да. Просто какой-то бір 15-20 минут уақытым кетеді соған. Пока үйге де машинамен келатқан жерден реакция басып-басып-басып, бір-бір реакцияда. И уже адамдарда получается жаңағындай комплимент сияқты ғой ол да. Мысалы, мен қандай әдемісің деген сияқты да, ол реакция Инстаграм тілінде ғой енді. И соған адам көңіл бойы кәдімгі күш толып қалады. Мысалы, кейбір нелерді көріп атамыз, енді ол жұлдыздардың қолдары тимейтін шығар. Мысалы, кейбір жұлдыздар айтады, менде вообще Инстаграм жоқ, просто жаңағындай біреу ашып қойған деп та, соның атынан деп. И комментарияға адамдарға жауап бермесең де, ол адамдар кейде құрсыншы деп шығып кетеді мысалы да. Или ол адам білмейді, бірақ ол адамның бір диванный критик, бір жағымсыз сөз айтқаны үшін ол қырылып жатады ғой ішінде комментарияда да. То есть сондай сияқты ғой. И ол комментарияға ол адам сөз жерде бірдеме жауап берсе, ол адамдардың бәрі вау деп қалады ғой. Оказывается, көріп отыр екен ғой деген сияқты да. То есть оған да мән берген дұрыс. Жақсы. Әлеуметтік желідегі хейтерлерге келейік. Жаңа сөзіңізден байқап қалдық. Әлеуметтік желіні жай ғана жүргізу оңай шаруа емес. Әртүрлі сыни пікірлерді естуге дайын болу керек. Тіпті өміріне қауіп төнген сәттер де болады, иә? Осы сөздерді көтере алмай, сынға мінге дайын болу керек дейсіз. Әлеуметтік желіні жүргізудің қажеттілігі, сонымен қатар қиындығы мен қызығы. Енді мен де басынан өтті. Мен ең басында сол мобилографияны түсірген кезде сыртынан жаңағы бір екі подписчиктер шығар, енді көріп қалып маған жіберіп, ұят емес па, сенің үш балаң бар, үлкен уже сол кезде 16-та болды да. Жаңағы қазір мысалы былай қарасаң, үш қызым да выпускница енді да. И сол кезде маған сөйтеді, айтады, сен жасың жаңағыдай 16-та емес, 17-те емес, не істеп жүрсің деген да. И болды ішінен жаңағыдай көтере алмағандарымды. Сол кезде маған жолдасым айтатын еді, на этом ты хлеб не заработаешь, жаңағыдай әркім біреу айтты екен деп кейін қарай кете берсең деп та. Ты же просто мобилограф дейді да, а ты представляешь, звезды как живут деп маған айтады да. Жұлдыз, атақты адамдар қалай күн көреді сонда деп та. И мен айтатын едім, иә, бірақ шынымен де деп кішкене ана адам болғасын алып қаласың көңіліне. Демек, сіздің осы мобилограф саласында осылай ұялы телефонмен түсіріп жүргеніңізді адамдар сынға алды. Не істеп жүрсіз? Үлкен осындай жасқа келгенде әркімнің артынан еріп осындай жаңағыдай видео түсіріп оны жасап жүрген, яғни жас ерекшелігіңізге сізге акцент берді, иә? Сіз сыни бұл енді еңбекке деген, адамның еңбегіне деген басқаша көзқарас қой шыны керек. Енді бірақ маған сол мобилография арқылы қазір біраз адамдармен қатты, бұрын сыртынан танитын адамдармен қазір өте востребованный болғасын да, қазір көп адамдармен қатты араласып бастадым да. Мысалға мен бұрын айтпайтын едім, бірақ қазір мысалы аяпаның қасына жүргенімде де бір екі жыл жарымдай болып қалған шығар, барлық видеосын мен түсіріп беремін да. Басқа адамдарға өйтіп бармаймын, өйткені уақыт жоқ. Ана оқытуым керек қой, өзім жүремін, өзіңді іздеп келеді мысалы адамдар да. И сондай сындардан өттім. И мен айтар едім, егер де жаңадан бастан шыққан адамдар болса, ешкімнің сынына құламау керек деп та. Неге десеңіз, мен кейін ол адамды маған келді, бір қыз келді тек алдыма. Өйткені ол мен курсымды оқыды, мен сол кезде сөйтіп жазып едім, есіңде ма деді. Уже есіңде жоқ қой, уже бірнеше адамнан түскенсің да. Сосын а да деп, енді білмегенсің, жазған шығарсың деп қойдым да. Негізінде сын айтып тұрған адамды да қарау керек. Ол қай саладағы адам? Мүмкін ол үйде жаңағындай жолдасының вниманиесі жетпей, жаңағы бала шағамен ырду дырду ол жүрген адам айтып тұр ма, әлде ол кәдімгі уже жеке тұлға болып бизнесі гүрілдеп тұрған адам айтып тұр ма? Осы салада еңбегі сіңген, иә, жан болса. Өйткені мен мысалы қасымда қаншама бизнесте жүрген достарым жүр, никогда ондай сөз айтқан емес. Наоборот, айтқан адамдар, который үйден шыға алмай жатқан адамдар айтады. И мен содан кейін кішкене өзімді успокоить еттім, так Нұргүл, можно дальше жить деп та. Демек сынның барлығын шынымен ештеңе қолынан келмейтін, өзі әлі белгілі бір жетістікке жетпейтін адамдардың, жетпеген адамдардың сынын қабылдау қажет емес дейсіз. Қажет емес. Бұл жаңағы қазіргі мобилограф курсын оқып жүрген жандарға сіздің кеңесіңіз. Енді қазір шыны керек, мобилограф қазір кез келген
жұлдыздан бөлек адамның қасына мобилограф тойға болсын, белгілі бір жиынға еріп жүретін болды. Оларға тіпті осы берамханаларда жеке жаңағы үстел қойып қойса да артық етпейді. Өйткені қазір барлығының жанында мобилограф. Этика, эстетика дегендерді үйретесіз бе осы мобилографтарға? Мобилографтарға енді жиі айтып жатамыз, сабақ үйретіп жүрген кезде қатты яркі киінбеуге, жаңағы темный көзге түспейтін формада, мысалы ақ жаңағыдай үсті ақ асты қара болып сондай адамның көзіне түспейтін деп. Демек өзінің дресс коды бар. Иә, өйткені мобилографтар жаңағыдай, менде болды сондай бір оқушым. Яркий осындай дәл сіздікіндей түсте шалвар костюм киіп келді. Бүкіл тойда соны көріп отырдық қой кадрда. Сосын ана мен шақырған қонақ ту деп ашуланады, мен айтамын, енді қиып тастауға болады, әр жақтан алуға болады да. И бірақ ана қызға да ол сабақ болды. Мысалы мен бір айтам, бірақ мен оларға күнде қақса жүре алмаймын, мама емес мен, оларға айта беретін. Бірақ айтылады негізінде, жаңа дресс-код көзге түспейтін. Там ана бұрыштан мына бұрыштан, өйткені мына сотканың қазір үлкен объектте алатындай жақындатып алғандарды качествосын кетірмейді, потому что можно деп та. Енді тойларда көбіне көріп жүреміз, операторлардың өздері де осы бөлінетін болса өзінің бір дресс-кодтары бар. Егер адамдар жаңағыдай өзінің костюм шалбарын киіп өзінің дресс-кодын сақтайды екен, кейбіреу көзге әдемі көрінеді. Сонда шара өтіп жатқан кезде жаңағыдай көшеде киім емес, сол сайға тойға келген адам сияқты өзінің ісін істеп жүр. Сол секілді мобилографтарда белгілі бір киімді әдемі киініп бару керек шығар деген сұрағым еді ғой. Иә, сол үсті ақ асты қара деп жаңағы мен айтамын, ақ рубашкамен ана даже кейбіреулер кейде болды, жаңағы мен мобилографымда официант деп ойлап қалып жаңағыдай стакан әкеліп жүріп жүргенде да, и мен айтамын, вот осындай ешкім байқамау керек сен мобилограф екеніңді. Кәдімгі қара шалбармен классика ақ немен, немесе джинсымен, қара джинсы, но это прям көзге түсіп, көк цвет болса, жасыл болса көзге түседі ғой. А мына көзге түспейді, и жаңағыдай мейлі официант деп қалса вообще лучше деймін да. Әйтеуір сап-сары болып, жап-жасыл болып түспесең болды деп та. Демек, соны айтып отырамыз. Қыздарға да сондай кеңес бересіз. Қыздарға да, иә. Қыздарға да сондай. Жақсы. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирдеміз. Сұрақтарыңыз болса, мархабат. Шолу жасап өтейін. Иә. 42-14 қазір. Саламатсыздар ма, мобилограф деген қазір өте ауқымды тақырып болып кетті ғой. Бары мобилограф сотканы ұстап алып, барлық жерде түсіретін болып кетті дейді. Соның барлық клиент қазақтар деп қойған екен. Жақсы. Мамандықты үйретуде басқа ауылдарға аралайсыз ба дейді. Ауылдар аралап көрдіңіз бе? Жаңағы әншілер сияқты гастрольдік сапар дейміз ғой, сіз өзіңіздің үйретіп осы ауыл аймақтарға барып жүрдіңіз бе осы Маңғыстау өңірінде? Барып көрмедім. Егер де мысалы 10 адамнан жиналса, можно баруға. Мына тұрған өзіміздің жеріміз ғой, баруға болады. 2-3 сағаттық жер ғой. Демек, сізге ниет еткен адамдарға баруға ешқандай қарсылығыңыз жоқ, иә? Саламатсыз ба? Жасым 47-де. Мен мобилограф болып тойда жүрсем ерте емес пе дейді. Егер осындай қыруар ақша қажет болса, неге жасамасқа дейді? Енді мысалға ол адамның өзінің қабылдауында ғой әңгіме да. Ерсі емес па, ерсі ма? Егер ол өзі сөйтіп ерсі көрсе, оған ерсі болуы мүмкін. А егер ерсі емес десе, ерсі емес те болуы мүмкін да. Мысалға жаңа маған айтқан сияқты ғой, жасың біразға келіп деп. Мен сол кезде ойлап қой, мен жасым сонда нешеде деп та. Мен өзімді всегда 18-де санаймын деп па. То есть мен одан ұят көрген жоқпын. Бұл жерден адал нан тауып жатсаңыз, иә, кәсіп ретінде пайдаланып жатсаңыз, бұл мамандықтың бір несі ғой. Енді бұрында мысалы былай қарасақ, бала кезімізге оралайық та, фотографтар жүретін еді ғой, шумның алдында үлкен кісі де әйел де жүретін еді да. И мынау үлкен кісі не істеп жүр деп айтпайтын едік қой. Сол тек жұмысын істеп берсе болды дейтін едік та. Мысалға мен енемнің өзі осы Маңғыстаудың ең бірінші фотографы. Демек сіз өзіңіз енеңіздің топырағынан жаралған деген осы шығар, бір жағынан осындай талантыңыз бар екен, иә? Жақсы. И ол кісі мысалға сол кезде ол айтады, мен 27 жасымда осы Ақтауда сол ең бірінші фотограф болып шумда жұмыс жасаған. Сол кезде қателеспесем Наташа да, құрбысының аты, әлі күнге дейін бар ол. Ол кісі әлі күнге дейін камераны ұстайды, әлі күнге дейін түсіреді, күйеуі екеуі жүреді сол жерде. Біз жыл сайын соларға барып фотоға түсіп кетеміз. Сол арқылы мен енем сол подружкасын көріп мәз болады. И жаңағындай ол үлкен кісімін деп ерсіленіп жүрген жоқ та. То есть ол адамның өзінің қабылдауында ешқандай ұяты жоқ, сәйір болады маманда. Жақсы. Саламатсыз ба дейді. Бүгінгі тақырып өзекті. Жалпы Нұргүл ханым сарапшы, яғни СММ сарапшысы деп айтатындай, қандай
сертификаттар, немесе дипломдар бар ма? Бұл әлде диплом беретін мамандық па деген екен. Бұл белгілі бір сертификаттарды бірлерден курс алып оқылатын дүние ме? Жалпы сарапшы деп атақты беру ол неге байланысты? Енді мысалы бұрында біздер жаңағыдай таргет арқылы адамдар шақыратын кезде айтатын едік қой, 4 жыл оқудың қажеті жоқ, міне келесің 5 күн оқисың, табасың. Шынымен де ол сондай жұмыс. Енді біреуге ол қажет болса, сол сертификат біз береміз. То есть ИП бар. Ал енді мен өзімнің әркімнің өзінен хабары бар ғой. Мысалы мен өзімнің қай жерде ақсап тұрдым, сол жерлерді дополнять етіп оқып жүрдім. Енді осы жақында оның алдында енді мен продюсерованиені оқыдым, мысалға да, Мира Олгайдан оқыдым. Ол кісі сертификатын берді, бірақ мен ол жылы бара алмадым Астанаға. И осы жылы, ровно бір жыл бұрын ғой, енді осы 2023-те осы Ақтауға келіп, осы жақтан жасады выпускнойды. И сол кезде мен бардым. Сол кезде ол сертификатын берді. Сосын осы Шолпан Түспекованың менторствасын өттім, менторства деген. Сол кісінің бүкіл толық опытын алып шығасын. Оны біз февраль, март, апрель, майда бітірдік. Үш ай оқыдық, то есть, да? То есть, осындай сертификаттар бар, оқыдым, алдым, керегімнен. Демек, сертификаттарыңыз бар, белгілі сарапшы деп айтуға, толықтай. Қағазым бар дейсіз, жақсы. Қайырлы күн, Нұргүл ханымға алғысымды айтамын, курсын оқып алған жанмын дейді, қазіргі таңда табысқа шығып жатқан жас қыз деп айтсаңыз да болады дейді. Сіздің оқушыңыз болу керек, өзінің рахметін алғысын білдіріп жатқан. Жақсы. Енді мобилограф, мобилография деп жатырмыз, кез келген адамға, кез келген мамандық осыны оқып алса, ешқандай кемшілік артықшылығы болмаса, кемшілік болмайтын түсініп келе жатырмыз. Саудасы бар жандар, мысалы, белгілі бір дүниені сатумен, өзінің немесе бойындағы талантын, ешқандай жерде жұмыс жасамайтын, үйде отырған адамдар қалай табыс таба алады осы мобилографты оқып алып? Мәселен, жаңағыдай жай ғана тауарды, ақшаны ауадан табуға бола ма осы мобилографты оқу арқылы? Неге болмайды, болады? Мәселен, мысалы ретінде айтып кетіңіз. Зәуре дейтін қыз бар, Жетібайда тұрады, қателеспесем. Қазір енді аяғы ауыр. Сол төрт баласы бар да, қазір төрт баласымен жүріп те, менде мобилограф келіп оқыды мобилографияны. Офлайн түрде мен қасында жүріп, мен жүрейін жүріп қалмайды деді арсында, мен жүре бер дейтін едім оған. Сол өткен ол курс алған адам да, курс алып оқығаннан кейін, то есть ешқандай несі жоқ, жаңағыдай сататын дымы жоқ, и мен мобилографияны қалай істесем болады деп басын қатыратын еді. И мен айтатын едім оған, любой магазинге бар да өзің аяқтай, сұра, түсіріп берейін ба, осындай 5 мыңға түсіремін, 10 мыңға түсіремін деп қажыны прилагать етті деп. И ол сөйтіп жүріп, ол да арман жазып, өзіне қиялдайтын еді, оны Египетке алып кетті бір Алматыдағы танымайтын бір қыз, парақшасынан көріп, соның видеосын ұнатып қалып, сізді бірге алып кетсем бола ма деп. Ол маған звондайды, мен біреу алып кетейін деп жатыр, мен сатшынмен екен деп, ойбай құшты, сен кім сатшын деп жатыр, төрт баламен бірге деймін ғой, барып кел деп. Сөйтіп барып келді ол қыз мысалға. Былай қарасаң, сататқан қолында товардым да жоқ. Жаңағыдай ауадан деп жатқан сияқты ғой. Просто түсірген видеоларын инстаграмға салу арқылы оны басқа адамдар көріп, Алматыдан танымайтын басқа қыз көріп, оны Египетке алып кетіп тұр ғой мысалы. Вообще супер. Египеттегі жаңағы оның курсын түсірді, жаңа алып кеткен қыздың курсын түсіріп, қасына мобилограф болып жалданып кетті. Проживание, билет бәрі одан. Оған ол ақы алмайды. Просто жер ел көріп қайтты болды. Сөйтіп мобилографтардың көбісі барып келеді. Жақсы, бәрекелді. Қуатты телекөрермен тікелей эфирдеміз. Әлде де сұрақтар қоюыңызға мүмкіндік бар. Жалпы енді Нұргүл ханым айтылмаған жаңағыдай сұрақтар болса, қызықты оқиғалар болса, бөлісіп отырсаңыз болады. Жалпы осы мобилография саласына келгеніңізге сізге өміріңізде түбегейлі бір өзгеріс әкелді, иә? Ақшаны жұмсау керектігін үйрендіңіз осы мобилографияның арқасында. Демек, менің түсінгенім бойынша мобилограф оқитын адам бірінші табыс таба емес, алдымен ынтасымен келу керек қой. Адамдарға қандай пайдасын тигізгім келеді, қандай әдемілікті көрсете аламын, қоғамға қандай пайдам тигізгім керек деген дүниемен келу керек. Яғни ықылас, ынта болып тұр ма осы жерде. Нәтижеге шығу үшін, бірден осыны алып кету үшін адамда тағы да қандай қасиеттер болу керек деймін, немесе қанша уақыт қажет? Бірден жетістікке жету үшін. Бірден жетістікке жету жағы менің көрсімшатты 5 күн аз әрине. Оған хотя бір жылдай уақыт керек. Енді менде бар қыздар, которые қазір бітіріп, қазір жұмыстар алып, олардаға да мен қайта-қайта ескерте отырам. Бірден ат зарплаты, да зарплаты ол кетпеу үшін, тек қана ақшаны ойламандар, дамы беріндер. Басқа адамнан да оқы,
мен берген білім аз болады деп та, басқа адамнан оқы өз деп та, мысалға менде бір 11-ші класын баласы қазен бітірді, қызылға бітірді, оны мақтан етем. Мұрзатай дейтін жігіт оқыт, сол жігіт оққан кезде, ол камера қарып сөйлеуге ұялатын еді. Апай түсірмеңші деп та, менде анындай жоқ екен. Ұялады, а, ұяласың ба деген жоқ, қой білмеймін мен, бір сағат саған арнадым, давай сөйлесін деп. Емеған келген қыздардың көбісі камера шығып еркін сөйлеп кетті да. Оларға да үйретем сөйлеу манерасын. Мысалы сөйлеу манераны осы жақында өзімде мысалы көп байқайтын мына таргетке неге камера сөйлеткен кезде жаңа дегенде болмасын деп. Мысалы Қайрат Хасанов бар біздің Маңғыстауда да. Сол жігіттен де 10 күндік курс алып, ораторлық шеберлікті одан көріп 10 күндік оқыдым, бірақ 10 күн аз екен. Тағы да барып оқиын деп отырмын, өйткені менің аудиториям мана айтып кеткендей оқушылар мен декреттегі аналар. Олардың алдында мен емін еркін сөйлеймін. Бірақ Қайрат Қасановқа барған кезде кілең кәсіпкерлер ғой, мысы бірден білінді ғой, өзінің атында айтында орнына отыра қойдым ғой, болды. Сөйтіп жетінші күн дегенде сегізінші күн дегенде барып ашылдым. Уже ана кәсіпкерлермен араласасың, жаңа нетворкинг деп жатыр. Яғни көре көре көсем боласың, сөйлей сөйлей шешен боласың. Сонда мобилограф болу уже әлеуметтік желіні жүргізе алатындар, сөйлеп білетін адамдар ма? Мысалы ешқандай жаңағы камераға түскісі келмейтін, мүлдем сөйлегісі келмейтін жандар табыс таба ала ма? Иә, иә, иә. Көрінбей ақ әлеуметтік желіні жүргізе ала ма? Жүргізе алады, иә. Бірақ просто ана көрінген кезде өздеріне рейтинг жинайды ғой. Қалай айтады? Бонус жинайды да өздеріне. Уже ана адамдар оны шақырады, мысалы мен де шақыратын еді, мына мебельныйдың конкурсы болатынын сен сөйлеп берші деп та, соған барып бір 10,000 теңгесін төлеп жататын, мен солай бола алмаймын деп мен де барып сөйлетемін да, артынан оны кәдімгі бизнес қылып алғансың. Мысалы пассивный доход деп айтады ғой, тек қана бір мобилографиядан емес, жан жақтан болып тұрған жақсы пассивный доход. Бір мобилографияның өзінде 50 түрлі жұмыс табатын несі бар, мүмкіндігі бар. Мысалы рилсмейкер де болып кете алады, жаңағындай мобилограф та бола алады. Жаңағы эстетика түсіретін ол бөлінеді өзі да, фудсъемка да жүре алады, иә, фэшнді да түсіре алады. То есть әр адамда өзіне ұнап қалатын зат болады, сол затты ол алып кете алады да өзіне. Енді әрине ар жағынан ымдатса болу керек, менде болды бір ата ана өзі көріп қалып, мен аштау болады екен ғой деп баласының қолына соткасын ұстатып маған жіберген өзінен. Сөйтіп ана екі бала сөйлеспейді менімен. Мен айтамын, екі күн болды сөйлеспейді, мен үй жұмысын айтамын, былай айтамын, істемейді, орындамайды. Менде бірінші күннен бастап практика ғой, әңгіме айтып тұратын уақыт жоқ, маған да өз уақытым қымбат, и мен оған бірден практика түсіндіріп нетемін да. Сөйтіп екі күн сөйлескен жоқ, сосын мен ол балаға айттым, екінші күн давай мен мамаңа звондайын, сен үйге қайта бер, бір бірді уақытымызды алмай ақ қояйық деп та. Сосын ол үшінші күн келді, келгеннен кейін көрейінші деп келді. Сіз айтып жатсыз ғой вроде маған түсінікті бәрі деп, үшінші күн сол екі күн бойы берген видеомды да жасады, төртінші күн камераға да сөйледі. Сөйтіп ары қарай өзінің жаңағы қызығушылығы артып кетті да. То есть ол балаға ата ана ескертпеген екен қаяққа жібератқанын. Просто адресін сатып қолына айфон сатып жіберген екен ғой, болды. То есть ол кезде мен ата аналарға айтар едім, 11 жастағы бала болсын, ол нешедегі адам болсын да, сұрау керек та, барасың ба сен, осындай болады екен, қалайсың ба, жан қалайсың, қалайсың, осындай мүмкіндігі бар екен деген сияқты бір ауыз сөз айтып алдынан өту керек деп айтамын. Жақсы, енді осы саланы қолға аламын, бүгіннен бастап жаңағы әлеуметтік желіде белсенді боламын, немесе жаңағы осындай табыс тауып мамандық иесін аламын дейтін жандарға алдымен жаңағы ұялы, мықты ұялы телефон болу керек, иә, жаңағы оған қатысты микрофон, штатив деп жатамыз, құрал жабдықтар міндетті түрде сатып алу керек пе? Енді менің ең алғашқы штативім ол кәдімгі үлкен самый үлкен скотч болды. Сол скотчқа өйстіп тіркеп қоятын едім, сосын любой жерге қояды. То есть бірден сол арқылы да сіз табыс тауып жүрдіңіз, иә, солай жасап жүріп. То есть бірден ол камераның ар жағында көрінбейді скотч, оны өзің білмесең ешкім білмейді да. То есть сол арқылы, то есть бірден микрофон, штатив деп қаражатты, өзіңде қаражат жоқ болып тұрып барлығын сатып алудың қажеті жоқ. Бәрі постепенно жаңағыдай ступенькаға мінгендей да жайлап жайлап болады. Енді насчет сотка айтқым келеді, былай қарапайым соткамен келіп үйреніп, сосын менде мысалы көп солай жаңағыдай сұрақ қоятындар, менде соткам осындай, ол да қарағандыда тұрады ғой, бірақ айфон болмаса да дейді да. Окей, говорю, давай онда сен бір сағатқа құрбыңнан болсын, досыңнан болсын, иә, үйдегі бір адамнан бір сағатқа алып кет, келгесін бірдемесін шай пайын алып беремін деп айттым да. Сөйтіп алып кет, бір сағат жетеді оған түсіріп алуға, болды. Ол качество кетпейді, мына соткаға жіберіп қайтадан сол сотка арқылы инстаграм салған кезде качествосы кетпейді. Главное айфондікі ол четко түсіреді ғой, енді басқа соткамен қарағанда. Кәсіпкерлер дейікші, өзінің жұмысын жасап жүрген жандар мобилов курсын оқып алып өздері түсірген артық па, әлде сол ақшаға маман шақырып алып маманына беріп бас ауыртпаған дұрыс па? Делегировать ету керек. Делегировать еткен өте маңызды. Бұрында мен өзім бәрін өзім дейтін едім, бірақ қалай айтады, андай
один воин в поле не воин, жалғызымды бітіре алмайды екенсің. Мен де өзіме, мысалы, былай қарасаң, қазіргі таңда өзімнің төрт көмекшім бар. Жаңағыдай бүкіл командамен бәрін жасаймыз, бір-бірімізге көмектесеміз деген сияқты да. Әрине, егер сен кәсіпкер болсаң, әр адамның өзінің маманы болған дұрыс. СММ ба, СММ-шік бөлек, мобилограф бөлек, таргетолог бөлек. Өйткені бәріне бір адамға беретін болса, ол адам жаңағыдай креатив ойлайтын уақыт жоқ. Как жаңағыдай күнде қайталап отырған затты қайталай беретін болады да, и новый результатқа шығаруға қиын болады одан. Өйткені біз Инстаграммен жұмыс жасатқасын, оған новый подписчикқа келу керекпіз, новый комментарий жазғанға қалаймыз да, ешқандай гифтім деген жоқ қой, ондай ол кәдімгі шынайы массовка деген бар мысалы да, мен бүкіл қыр сырын айтып жатқан жоқпын отыр ол. Осындай заттар бар. Ақылы курсыңызды қазір тікелей эфирде, иә, ақысыз беріп жатырсыз, иә, көрерменге. Сондай заттардың барлығын ол кісі дамыту жағын ойлау керек та. Егер де мобилографияны істейтін болса, таргеттерді жасайтын, таргет дегенде көп айтады, ол сен тек қана жүріп қой, отырасың ғой. Менде де мысалы пассивный доход и таргет те бар. Мысалы қазіргі таңда маған 8 жақтан 8 түрлі пассивный доходым бар да. И соның барлығын өте ретке келтіріп қой керекпіз. Үнемі өзімде жүгіретін болсаң, әрине жаңа шашып қаласың, ең соңында сандым да жоқ та. И вот сол таргетологты да жұмысын көп оңай көргенмен, ол каждый 3-4 сағат сайын қарап отырады, ана ақшасы қатты айналып кеткен жоқ па? Ол клиенттің ақшасын есептеп бақылап отыру керек. Жақсы. WhatsApp-тан бір-екі хабарламаны оқып жіберейін. Тағы да 44 дейді. Саламатсыз ба? Тағы да енді мобилографты оқы-оқы деп жатырсыздар ғой. Оның бағасы қанша дейді? Әркім сосын мобилограф оқытатын адам таңдағанда неге мән беру керек дейді. Қазір мобилограф курсын оқытатын адамдар көп дейді. Олардың арасында ең ақылдысын, жаңағы ең сапалысын таңдау үшін қандай қасиетіне мән беру керек? Енді парақшасына көрігір шығып, әр адамның парақшасы қазір резюме ғой. Қазір бұрынғыдай резюме іздеп қолға толтырып жүрмейміз. Кез келген адамға резюмесіне жаңағы Инстаграмына кірген кезде, ол Инстаграм парақшасы сол адамның беті ғой, бәрін айтып тұр ол адам үшін да. Бір екіншіден, мысалы бізде мына Инстаграмда подписка бөлімі тұр ғой, 97 болып тұрады. Мына ең шетінде тұрған подписка бөлімі, именно мен кімдерді қараймын, кімдерден білім алдым, сол жерде тұр. Мен сол адамға тіркелгенмін. Негізінде сол жердегі мысалы көбісінде 4000-3000 болып тұрған адамдар болса, онда ол адам көп конкурсқа қатысқан белгілі болады. Инстаграм уже выдает оны да. И сол 4000-3000 адам ол адамның дамуына зиян келтіреді. Неге? Өйткені сол адам не көріп отыр, саған да сол бәрі шығып тұрады. Маған керек емес адамдардың бәрін алып тастадым да, тек қана кімнен мен білім алып жатырмын, кімдер қалай дамып жатыр, маған сол маңызды. И мен солармен бірге өсем да, креативті сол жақтан қарап отырам. Бәрекелді. Енді Нұргүл Сесенбайқызы, бұл жалпы осы хабарымыз аяқталуда санаулы минуттар қалған. 90 ауыз сөзді толықтай түйін жасайтын сәт келді. Мобилограф болу үшін мына көрерменге саласын, мобилография саласында қызмет ету үшін көрерменге айтар сөз түйіні болса. Енді қазіргі таңда мана сіз айтып кетіп жатсыз ба? Жеке кәсіп қолып кетеді ма, әлде қосымша табыс қылса бола ма деп та, оны таңдау өздеріңізде. Мен мысалға өзімнің жеке кәсібім бола тұра осыған кәдімгі кәсіп ретінде қарап кеткен адаммын. СММ боласыз ба, мобилограф боласыз ба, таңдау өзіңізде, байқап көруге болады. Мана курсты сұрады, сол 70-ақ мың теңге тұрады. Ол 70 мың рет шығарып аласыздар бір жылдың ішінде. Өйткені қазіргі мобилографияның құны 10 мыңнан бастап 60 мың, 80 мың, 100 мыңға дейін бара береді. Табыс табуы адамдар, иә. 10 мың теңгеге де табыс табылады, содан бастап бір көліктің ақшасын тауып жатқан жандар да бар. Осы мобилографты оқу арқылы, иә. Ал СММ болса 150 мыңнан басталады. Кез келген бизнеске 150 мыңнан бастап жұмысқа тұра алады. Бір СММ-шік 5 проект ала алады, одан артық ала алмайды. Сосын сол проекттерді, өйткені уже ары қарай каша болады миында, уже демалыс болмай кетеді. Сол 5 СММ-ді алатын болсақ та, енді мобилографта шектеу жоқ, жасай береді ол. Монтажын жасап лақтырса береді адамдарға да видеосын, и ары қарай таба береді. Ал егер СММ-шік болатын болса, ол 150 мыңнан бастап жоғары таба алады. Менің ең көп тапқан табысым бір СММ болып бір проекттен 800 мың теңгемен жұмыс жасадым. Сол 800 мың теңгенің ішінде менен сұрайды, камера бар ма, дрон, бәрі бар деймін ғой. Дым жоқ, өзімде бәрі бар деп қоямын да, сосын балдар жалдап бастадым, все. То есть оған басын ауыртып керек емес та. Мысалы оған күнде дрон керек емес қой, үш жүрген аптасына бір рет, Нұргүл ертең давай мынандай түсірейік, өткендегі дронды дайындап қояйық, все, мен балдар жалдаймын, ақшасын төлеймін, келеді. Сөйтіп мен жаңа клининговый бір компанияны 800 мың теңгеге жүргізіп соны көтердім. Қазір ол компания просто өзінің курсын сатып жүр. Бәрекелді, жақсы. Нұргүл ханым, үлкен рахмет сізге, келіп өзінің ақылы кеңесіңізді осы көрерменге ақысыз көрсетіп жатқандарыңызға. Жалпы керемет мамандықпен бөлісіп, қыр сырымен бөліскеніңізге мың алғыс. Ісіңізге береке берсін. Бұл енді мамандық болғандықтан
оған деген қызығушылық әлі де артатыны түсінікті. Шәкірттеріңіз көп болсын. Сіздерді биік шыңдан көруге тілектеспіз. Қымбатты телекөрермен, бүгінгі хабарымыз сіздерге өз пайдасын тигізді деген ойдамыз. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.